Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Құрметті достар, соңғы сабақта бұйрық рай қалай жасалынатынын үйрендік. Енді сол бұйрық райдың өзінің түрленуі. Мысалға, жаз деп екінші жаққа қарай айтамыз. Сен жаз деп. Сендер жазыңдар көпше түрде, немесе сен жаз әйел тегі, я болса біз жазайық, ол жазсын деген жалпы өзі. Бұйрық райдың түрленуін үйренеміз бұл жерде. Яктубу деген етістіктен уктуб деген қалай шығатыны төрт өзінің этабы бар деп айттық алдыңғы сабақта. Енді сен жаз деп ер кісіге айтып жатырмыз бұл жерде. Әйел кісіге айтқан кезде тактубина дегенде соңындағы нун түседі, және тән ат тастаймыз да орнына әлифті келтіреміз. Уктуби болады, е қалып кетеді астында, артында. Сол кезде уктуби болады әйел кісіге. Бір нәрсені бұйрық беріп отқан кезде емен айтамыз оны. Уктуби немесе ижлиси, иржиай деген сияқты солай келеді әйел кісінде. Тактубуна деген сендер жазыңдар деген ер кісіге көпше түрде айтқан кезде соңында нун түседі да уау қалады. Сол кезде уктубу болады. Уктубу уау қалып кетеді. Екілікке екі адамға айтқан кезде уктуба дейміз, бұл жерде де нун түседі. Барлығының соңында нун түсіп отыр. Тек қана әйел деген көпше түрде нун түспейді. Тактубна деген кезде сендер жазыңдар әйел кісілерге уктубна дейміз, соңында нун түспейді. Осы әйел дегенде ғана нун түспейді, қалғандарына түседі. Енді мен жазайын, біз жазайық, я болса ол жазсын деп үшінші жаққа, я болса бірінші жаққа айтқан кезде ол кезде алдына ләм әрпі жалғанады. Сол кезде лияктуб ол жазсын, лияктуб мен жазайын, линактуб біз жазайық деп осылай бірінші, екінші, үшінші жаққа бұйрық райы қалай жасалынатынын осы сабақта біз үйреніп жатырмыз.